жол жөндеумен айналысатын кәсіпорындардың жұмысы көңіл көншітпейді салықтан жалтары еңбеккерлеріне мардымды жалақы төлемей іске жауапсыз қарайтын компаниялар қара тізімге енгізілуі тиіс көліктік инфрақұрылым саласында жұмыс істейтін субъекті өкілдерінің қатысуымен өткен кеңейтілген алқа отырысында облыс әкімі құмар ақсақалов осылай деді жиында жолаушы тасымалдау қызметінің сапасы жайлы да мәселе қаралды тақырыпты әріптесім мағжан ахмадина тарқатады бүгіндері өңірдегі жолдардың 39 пайызы нашар күйде яғни 9 мың шақырымның әлі үш мыңға жоғының жағдайы көңіл көншітпейді бұдан бөлек жолдардағы 36 көпірдің алтауы апаттық деп танылған жағдай реттелі бағжатыр. жатыр жыл жолдарды жөндеуге қыруар қаржы білінуде. 2018 жылы облыстық және аудандық жолдардық қалыпты жағдайда ұстауға 14,6 миллиард тенге өлімді. Соның 10,1 миллиард тенгесі республикалық ал қалғана жергілікті қазына қаржысы. Ал байыл 18 миллиард, 197 миллион тенге бағытталып отыр. Сөйтіп 2019 жылы атқарылатын жұмыстардың нәтижесінде жолдардың 65 пайызының жағдайы жақсырмақ өңір арқылы өтетін республикалық трассалардың жағдайы сәл жақсырақ 2018 жылы қазавтожол ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының облыстық филиалы өңір аумағында 21 жобаны жүзеге асырыпты оған 18 жарым миллиард теңге қаржы бағытталған әрине баяндамалардан бәрі әдемі ақ естіледі бірақ оның барлығы ведомства басшылары айтқандай емес екендігін облыс әкімі тілге тиек етті жол жөндеуші компаниялардың жұмысы көңіл компании которые выигрывают тендера тендерді жеңіп алып жол жөндеумен айналысатын компаниялардың кейбірі міндетін сапалы атқармайды жыл сайын олқылықтар анықталып жатады мысалы 2017 мың он жетінші жылы саумалкөл тағы астраханка смирнова қиялы алексеевка елді мекендер аралықтарындағы жөндеу жұмыстарынан кемшіліктер табылды өткен жылы келлеровка южный бағытындағы және айыртау ауданындағы солнечный вип санаторийіне кіре жолдарды қалыпқа келтіру ісі дұрыс орындалмаған мердігер компаниялардың жұмысын қадағалайтын тиісті органдар тарапынан бақылау ақсап тұр деді құмар ақсақалов тағы өңірде жобалық сметалық құжаттарды әзірлейтін бір ғана мекеме бар екен оның өзі жұмыстарында әлі күнге дейін атам заманғы әдістерді қолданатын көрінеді ешқандай жаңашылдық енгізілмеген инновациялар туралы айтудың өзі артық осы ретте аймақ басшысы оларға жаңа технологияларды енгізуді тапсырды жол жөндеумен айналысатын компаниялардың қолданатын материалдарда сапасыз болып шықты подрядными организациями в целях получения максимальной выгоды. мердігер кәсіпорындар пайда табу үшін кейде сапасыз материалдарды қолданады бұл да бақылаудың жоқтығын көрсетеді сондықтан орынбасары антон федяев пен басқарма басшысы владимир балахонцовқа осыны қадағалауды тапсырамын қырвар қаржы бағытталады іске жүрдім бардым қарау деген болмасын материалдардың сапасын бақылайтын зертханалардың көбі өзге өңірлерде орналасқан бізде тек екі компания ғана бар олардың жүктемесі тым көп болғандықтан кейде басқа кәсіпорындарды тарту жет болады өзіміздегі зертханалардың құрал жабдықтарында тексерген артық етпейді жол жөндеумен айналысатын компаниялардың кейбірі салық түлеуде де сараңдық танытатын көрінеді гигард компания за семнадцатый год умудрился екі мың он серіктестігі 526 миллион теңгенің тапсырысын алып бір жарым миллион теңге ғана салық төлеген ал былтыр үш миллион теңгеге жұмыс жасап мемлекетке тек он миллион теңге аударған тағы сондай кәсіпорындардың бірі компания бестстрой петропавл олар бір миллиард теңгеге жуық тапсырыс алып екі миллион теңге ғана салық төлеген оның үстіне қызметкерлеріне беретін жалақысы да мардымсыз техникаларын да жаңартпайды сонда қаржық қайда кетіп жатыр мемлекетті арқасында ақша тауып жатырсыздар дұрыс жұмыс істеу керек өңір жетекшісі мемлекетке салық төлемей еңбеккерлеріне дұрыс жалақы бермейтін және ісін сапалы атқармайтын компанияларды қара тізімге енгізіп алдағы уақытта олармен жұмыс істемеу керектігін қатаң түрде ескертті бұдан соң таяқтың бір ұшы аудан әкімдеріне де тиді өйткені олар өз аумақтарындағы шаруаға салғырт қарайтын көрінеді жол бойындағы қызмет көрсету нысандарының жұмысын реттеу қажеттігі туралы талайдан бері айтылып келеді бірақ бір жыл өтсе де нәтиже жоқ на дорогах областного значения нет ни одного объекта соответствующего требованиям национального стандарта облыстық маңыздағы жолдардың бойында ұлттық стандарттарға сай келетін бірде бір нысан жоқ ақжар аққайың есіл жамбыл мағжан жұмабаев тимирязев аудандарының әкімдері бұл бағытта шыбық басын сындырған емес қалғандары әйтеуір бірдеңе істеп бақты бұл жұмыс аудандық атқамінерлердің мойында қалады деді облыс әкімі өйткені тапсырылған іс аяқсыз қалмау тиіс кейін жолаушылар тасымалы сөз болды бүгіндері өңірде 113 елді мекенге автобус қатынамайды екен ал қызылжар уәлиханов және ақжар аудандарының орталықтарында автостанциялар жоқ қандай ауа райы болмасын тұрғындарға көлікті далада күтуге тура келеді осы ретте өңір жетекшісі аудан әкімдеріне жағдайды реттеуді тапсырды жиында петропавлда жолаушылар тасымалымен айналысатын компаниялардың да жұмысы сынға алынды олар соңғы 4 жылда автопаркін бар болғаны он пайызға ғана жаңартыпты в адрес городских перевозчиков у нас қоғамдық көліктердің іші де сыртыда көңіл көншітпейді бұл жөнінде тұрғындардан көп шағым түсіп жатады тиісті органдарға жағдайды реттеуді тапсырамын автобустардың мүмкіндігі шектеулі жандарға да ыңғайлы болуында да бақылаңыздар бүгіндері өңірден астана алматы және шымкент қалаларына әуе рейстер қатынайды соңғы уақытта билет бағасы арзандап діттеген жеріне ұшақпен жететіндердің қатары артқан және алдағы жазда солтүстік қазақстандықтар үшін петропавлдан тура египетке ұшу мүмкіндігі тумақ рейсов на египет шарман шейх петропавл өз жайы, скат компаниясы және туристік фирмамен келіссөздер жүргізді сөйтіп шілдемен мен 40 ғайлар арасында облыс орталығынан шармель шейх курорттық аймағына тура әуе рейсі қатын айтын болады бұдан соң кезек темір жол вокзалындағы жаңғырту жұмыстарына келіп жетті мұндағы шаруаның бірінші кезеңі аяқталған ал қалыпқа келтіру шаралары 2020 жылға дейін жалғасатын болады бір жылдан соң мұнда көптен күткен эскалаторларда іске қосылмақ мағжан Ахмазіна, михаил Казначеев муниципалдық телеарна